Сәлеметсіздер, мұнау менің жұбайым. Біз 2000 жылы осы атамекенімізге қоныс аударғанбыз. 2002-де біз 2 жыл бір баламызды паспортқа қондыра алмай 2 жыл жүріп, 2002-де біз осы атамекенімізге отбасымызбен оралдық. Арада 2 жыл салып, біздің осы азаматтығымыз шығып тұрғанда, жаңағы ықтияр хаттың аз уақыты қалыпты екен, ол кезде виза ашу қиын болды. Сонан кейін жаңағы Қытайға бардық, сол жерден ұстап, бұны 13 жылға Қазақстан тыңшысы деп соттап жіберді. Міне осы 13 жыл бойы, міне биыл 15 жыл болады, 13 жыл бойы осы Қазақстанның құзырлы орындарының бәріне арыздандым, ешқандай нәтиже болған жоқ. Біздің құқығымызды Қытай қандай таптап отырғаны білсеңіздер ғой. Мынаны 13 жыл соттағанымен қоймай, бір жарым жыл лагерге жатқызды. Бізге ешкім сонда құзырлы орында бізге ешқандай көмек болған жоқ. Міне Серікжан бауырымыз шығып, осыған көмектесіп, міне саяси лагерден де шықты, аман есен құтылып, қазір үй қамақта жатыр. Енді осындай біз сияқты сорлыларға жаңағы қолдау білдіріп, осы біздің көз жасымызды сүртіп, бізге көмектескеннен басқа қандай жазығы бар? Мынауларың деген масқара ғой, телеарнаға қалай жариялап жатсыңдар? Ана телеарнада отырған әрбір журналистерді қандай ұятсызсыңдар? Менің сендерге айтарым, қандай ұятсызсыңдар? Біз сияқты жылап отырған, еңіреп отырған, мен 15 жыл өз елімде мен тірі жесір аталып жүрдім. Егер де осындай осы Серікжан сияқты бір азамат шыққанда мен осындай тірі жесір болмас едім. Мына ұлттық арнадағы барлық азаматтарға айтарым, ұятсыз екенсіңдер сендер. Бір азаматтың айтқан сөзін жаман жерін кесіп алып, былай халыққа жариялап, сонда халықтың сендер ойын басуларың ба, басқыларың келіп отыр ма? Халық ешқашан басылмайды. Серікжан жаңағы халықтың санасын көзін ашып, санасын оятып, бәріне сені жүрегіне жеткізіп болды. Енді сендер оны қылмыскер еткендерің шынымен ұят, мынау масқара. Өз басым 15 жыл болды міне, мен 15 жыл, мен осы өміріме өкінем. Енді мені атып тастасаңдар да, өлтіріп тастасаңдар да мен өкінбеймін. Өйткені қызықтың бәрі артта қалды. Енді менің балашаға бер жетті, өзін өзі келді. Мынадарың масқара, мынадарың масқара. Осыны әкеп берген болсаңдар, мен осыны бүгін осы сөзді айтуға ұялатын едім. Рахмет.